Кишке 9-ші арты эфирді Тотарастан хабарлары программасынан төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы Киш һәм бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Тотарастанның көнбатыш районнарын су басты. Бұл ауылда мына бірінші шушы яшау дәуірінде көреміз мына. Су басулары нинди зиян кетерді һәм ташулар белән ничек күрешәләр? Ойза Шаймардан. Юлда утта юк. Нишләргә безгә ничектер яшәргә кирәк, потому что ни сәбәпле Биектау районының Пермики авылында яшәүчеләрнең 8 ел дәвамында проблемалары хәл ителми. Проблеманы Ләйсән Сабирова өйрәнде. Ирек мәйданыннан ракета очты. Космонавтика көнен ничек билгеләп үтәләр һәм халык ни өчен борчыла? Гөлнәр Сәйфетдинова шул хакта. Язгы ташуның икенче көне республикада су басулары дәвам итә. Бүген 4 районда хәл бик катлаулы. Мәсәлән, Кайбыштагы Борындык авылында 27 хуҗалык су астында калган. Апас, Буа, Лениногорскида да көчле ташу. Хәзер Татарстанда 114 коткаручы һәм 41 техника урыннарда агышлы. Киләсе көннәрдә суның күтәрелү куркынычы саклана, диләр. Су басу белән ничек көрәшәләр һәм авыллар нинди зыян күргәне турында Айзар Шаймарданов. Кардың бұлай шуып түшкені юк еді. Нәфис һәм Роза Галимовлар ғойләсен иртән су ятқан пішірақ қаты шлемлі язғы сулар хәзір йортышар метр бейіклікті бүтін йорт тирәләренә таралған. Күн дауымында бүгін тонналаған пішірақны іші алдынан фатир ішілерінден түккәннәр. Там плитки подняла у нас, веранду зашло, вот такой слой ила я убирала. Малларға зиян келмеді, анда килмәде су бөтенләй юк. Ул бер шушы бер йортка гына мәннән төште. Ну бу хәтле пишрак ни хәтле син хәзер? Шунда ята инде аннасын җәй буена җыябыз, без монда урыш әйтеп әйткәндә образцовый показатель әйтер бутырян тотабыз, монда үшүк, монда бөтен балалар машында футбол уйныйлар. Киркәле авылын су басуның төп сәбәбе биек тауларынан кисәк төшкән карлы су ташкыны. Ул авыл урамнарына шундук тарала. Янәшәдәге Тукмак авылы да куркыныч астында. Ике салага 360 лап хуҗалык бар. Хәзер авылның 4-5 җирендә стихиле су ташкыны күзәтелә, диләр. Аларны махсус кермаклар аша Шушма елгасына җибәрмәгәннәр. Шуңа да тәүлекнең теләсә кайсы вакытында ташу тагын да көчәйергә мөмкин. Мондый хәлнең Киркәледә булганы юк. Бу авылда менә беренче шушы яшәү дәверендә күрәбез менә. Бу көтелмәгән хәл булды. Ә Кайбыш районының Борындык авылын тулысынча диярлек су баскан. 27 хуҗалык зыян күрә. Югарыдан төшерелгән кадрлардан йортлар утрау кебек кенә күренеп тора. Татарстанның үз Венециясы диярсең. Кичә монда яшәүчеләр хайваннарын коткарырга ашыккан иде. Борындык авылында Бәләказа Бәрле елгасы суы күтәрелүе белән бәйле. Бүген монда коткаручылар да килде. Бер шартлаттылар. Әбу Апас районы Ширу авылына барганда кинәт юл бетә, аны су басқан. Авыл үзе зур түгел, 8 йортта 14 кеше яши. Су басуның сәбәбе Була елгасы ярларыннан чыккан. Хәзер монда техника эшләй. Алдан әзерләнә инде алар бүтәнсе. Алдан әзен гәчтә бар инде анда районның амсисар да килгәни, ниләр дә анда сабишер дә килгәннәр инде алар. Су җыялар кимәләре бар, ни бар. Ауылға жыл сайын кірейінді сабантуи дейді, ауылда мына сабантуи қара ұйыштыралар. Анда кірейінді жыл сайын әліп. Баулыда да ауылының бір үліші су астында халық ташуының ағуын көпір үстінден көзеті. Тукай районында кеше шиленә Илбухтин авыллары Суровка бистәсе дә язгы ташуның мехнәтен күрә, су юлларны каплап йортларга кадәр барып җиткән. Улларны су басуда халык юл төзүчеләренә гаепле, юл салу проектсыз башкарылган дип. Шуңа да хәзер җирле хакимиятне җаваплылыкка тартмакчылар. И нас даже затопило огород. Подвал вот соседи дальше. Тоже у них полный подвал. Каждый год одно и то же. Никто помогать не хочет. Тукай районы хакимияте су басуны зур проблема түгел дип белдергән. Әгадәттән тыш хәлләр министрлыгы ярдәм итәр өчен җирле түрәләр мөрәҗәгате булырга тиеш. Ә ул юк, чарасыздыктан халык депутатка мөрәҗәгать иткән. Поскольку исполнительная власть... Җирле хакимият бернинди чара күрмәде, мин халыкка берләшеп инициатив төркем төзергә киңәш итәр идем. Татарстандагы су басу вазгыяте менә шушында өйрәнәләр. Бу гадәттән тыш хәлләр министрлыгының кризислы ситуацияда идарә итү үзәге монда республикадан барлык шалтыратулар кабул ителә. Һәм шул ук вакытта су саклагычлардагы су дәрәҗәсен дә тикшереп торалар. Менә шушы экраннан күренгәнчә хәзер су нормада. Особое внимание у нас... Кайбыш яшел үзән Буа районнарына аерым игътибар, Зия елгасы һәм аңа кушылган урыннарда су тыгы
қалған. Бізге күндізгі сағат 2-ге инде 25 мұражағат кірді. Ертеңгі мағлуматларға қорағанда Татарстанның 4 районында хәл кескен тұрауыларда 3 көпір хәм 1 таш машина йолы су астында қалған. Су басудан құтқарыр үшін ғадәттен тышқарлар министрлігі тәулік бойы шығы. Қазір 114 кіші хәм 41 техника жәліп етілген. Келесі күннарда елғаларда су тағында көтерілерге мүмкен де білгішер. Шоңада тағын 234 құтқарушы хәм 54 техника әзір тұра. Айза Шаймарданов, Руслан Хуснеддинов, Фуад Гайсин, Булат Шефиғолин, Амир Залюшев хәм Ринат Сафин. Яңа ғасыр каналы. Йолсыз, газсыз, урамнары утсыз, Бейктау районының Пермеке ауылында түпленерге тіләп жер участоклары алған кішілер ярық тағара қалдында қалдық дейлер. Енді бір ел тересе өз сөбелелерінде ғайыплілерін іздеп түрлі ұйышмаларға мүрежегетлер язалар. Оннан жауап бір, бұ башқарма комитет қорамағындағы мәселе шунда мүрежегет етігіз дейлер. Ауыл халқы білен Лейсан Сабирова аралашты. Тракторе не проедешь, где я живу. Якта хаяллар юлсызлықта бата, хайер мынды юлларда техникада еш ватылып тұра. Юл урамның 200 метрындағына бар. Қолғанына береде ешевшілер жиылып тор жее. Тут даже пешком трудно, я по сугробам хожу. Кышынши стартмалар яз кыз ойларында жеу кірлік түгілді халық. Даже скоро сюда ехать не будем. Электрический котел? Ине жылту, су сурту үшін электр энергиясын тоталар, шынки газ көрмеген. Зәңгәр яғылықына бөлі пункты орнаштырылса да, тұрбалар сузылмаған. Вот, пожалуйста, 9500 у нас оплата за февраль. Пожалуйста, 8635 за январь. Ауылның бұ үші 2010 жылда барлыға келе, 2013 жылда бірді ұртылар көпләп тізіле башылай. Бірді қазір мүңліп жер участығы есеплене. Дистелеген яңа урам, 8 жыл үшінде ұртыларға ұттан қола бірнінде коммуникация сұзылмаған. Ауыл халқы инициатив түркі мұйыштырған. Проблемаларының хәл ету мақсатынан хатлар язалар. Жауап бір. Все наши запросы спускались в исполком. Барлық мүрежегатларыны да башқарма комитетқа юлладылар. Газ, юл, су білен тәмин ету мәселелері закон бойынша олар жауаплылығында дей. Анда исе бізге оқша юк деп білдірділер. Участокларын алар шәхси кулардан сатып ала. Ол ауыл хужалығы жерлерін тракт тізіліші категориясына көшіріп сата. Собственник данных участков. 2016 жылда жер хужасы бұл участоклардан дәулет хисабына баш тарта. Башқарма комитет қазір оның бұл ғамәлін сұтта шиқаят ете. Жерлеріні оңа қайтарып, инфраструктура болдыру үшін мәжбүрілерге тілей. Башқарма органдарының өз аңлатмасы бар. Тогда происходила купли-продажа, она происходила без участия. Жерні сату сатып алу уақытында ауыл жерлігі де район хакимияті де қотнашмай, яғни бұл ертлар тұрақ пунктта бар, әмі балансқа қойылмаған. Егінші түрлі айткенде олар хауада әлініп тұра. Біз қазір шушы мәселе білен шығырланабыз. 8 елға сузылған дейсіз, әмі шушы уақыт ішінде 11 ертта небары 19 кішігіне ешебет, анда сынғы елардағына еше башладылар. Инфраструктура мәселесін республика ярдәмінен башқа хәл етіп болмайдылар. Түрлі органдарға мүрәжәғат юлланған. 2019 жылда газ уздыру мүмкінлігі қоралы. Іліс жабылса да, юл проблемасын өзара салым ярдәмінде хәл итәргә исәплейләр. Бектау районынан Ләйсән Сабирова, Марат Зәйдуллин, Яңа ғасыр каналы. Біздің журналистлар сізді де тыңларға әзір. Өзіңізді бұрышыған мәсәлелер хақында іш сағатларында 570-59 телефон номерына шылтыратып жеткер аласыз. Район өзеклерінен ауылларға автобустар ері башлай ішек, яңа маршрутларына өз ішіне алған программа транспорта министрлігінде әзірленгені. Бүгін әлігі документіне Дәулет Советінің иқтисад, инвестициялар һәм ішқуарлық комитет отырышында депутатлар иқтибарына тәқдим еттілер. Жиылышта шәһәр ара транспортта пассажирларының иминлігі турында да сөз қозғаттылар. Түп проблема шунда, халықтың көпшілігі заказлы автобустар белән йөри. Олар оңайлы, қаятелесін шунда елтіп қоялар, тек еш қана иминлік турында ұнаталар. Халықны ташырға лицензиялары да юқ, юл хәрәкәтләрінә иң еш ішіраушы да олар. Көлегедегі бұл маршрутларына рәсмилештіру юлларын табарға керек дей депутатлар. Олар салым декларациясы тұтырғанда хота жіберген. Бүгін документіна ялғыш язған министрларына отадылар. Есімліктегі 9 кіші енді дисциплинар жауаплылыққа да тартылған. Бұл хоқта бүгін Қазан Кремлінің рәсми вәкілі Лилия Ғалимова хабар етті. Текшірулер 2017 жылда өткерілі, хәм нәтижеде төрелерге кисәту ясала. Олар Фәрид Ғабділғаниев, Ғаділ Вафин, Артем Здунов, Владимир Леонов, Алмас Назиров, Энгел Фәттахов, Азат Хамаев, Васил Шайхразиев. Мұнда сөз ялған мәлімет беру хақында бар ма? Бұл хоталар төрелер тиешілі мәғлуметіне дұрыс тұтырмауы білен бәйлі дейлер. Шүп яндыру заводын түзуші инвестор Асенова халқы білен бұл атнада көрішіп сөйлешеше күшірашу 14 апрелге сағат 10-ға белгіленген. Анда үші түркі мәғзалары активистлар хәм шәһәр жетекшілігі де қотнашаша. Ертеге ісе инвесторлар журналистлар сұрауларына жауап берді деп күтілі. Жетекшілікнің бұл шетірікні мәселеге қорашы бек жидді халық білен фикір алышмай тұрып алар. Экология экспертизі өткерілмейше, завод түзу бойынша сұңғы қорар қабыл етілмейшек дейлер.
Язан ветеринарлар уяулықны арттыра, сібір язвысы, құтыру ауруына қаршы күрес шараларын активлаштыралар, әшші түлкілерден еғышлы аурулар күрі құрқынышы хаман соқлана, шулық вақытта өзбіздегі мүгізлі ірі тірлікні лейкоздан құтқарасы бар. Мал хам құшқыр тосыраушыларға нәрселерге әзір болырға керек соң, Айсулу Хафизова шулқақта. Константиновка бистәсінде яшаушы Фасхаддиновлар хужалығында 4 сыйыр, 3 бұзау, 45 тауық һәм үрдәк, сөт, юмырқа, ит саталар. Тірліклер сәлемәтлеген тикшіріп тұру, алар үшін мәжбүри. Бұл прививкалар бізге бик керек. Біз аларына кізін, язын ясыйбыз. Прививкаларын ясыйлар, қанларына алалар, анализларына ясап, кетіріп берәлер біз. Сібір язвысы, туберкулез, құтыру ауруы, тірліклеріні шул йоғышлы шерлерден соқлау мұхим. Ветеринарының түп құралы – вакцинация. Два раза в год, весна и осенью, Елға екі топқыр біз Сібір язвысынан прививка ясыйбыз, қам екі топқыр лейкоз білен туберкулез ауруына тикшіребіз. Бұйыл еңа нодуляр дерматитқа қоршы да прививка ясайшабыз. Нодуляр дерматит мүгізлі ірі тірліклерді үшірей тұрған экзотик ауру. Мадагаскарда таралған, Россияға 3 ел үлік кірген. Узған ел ілді ауруының 43 үшірағы тіркелі. Татарстанға да келіп жетерге мүмкін деп қорқалар. Болдырмас үшін бүтін түрлі шаралар республикада өткерілі. Шол нодулярны дерматитқа қаршы бұйыл профилактик вакцинациялар өткеребіз. Профилактика мақсатынан мал асыраушыларға мақсус білішмәлер таратылашақ. Онда Сібір түлемесін, дұңызлардағы Африка шумасы, құш гриппы, нодуляр дерматит шерлерінің белгілері хам соқлық шаралары язылған. Айсу Хафизова, Игорь Романов, Неоғасыр каналы. Иске Масыр ауылы дамбысына болашақ ремонтны ауыл халқына тағын неше айыл күтерге бұ хақта тулары ертеге кешкі 6-да эфирға шығашақ туған жер топшыруында қорағыз. Қазір олда болашақ темалар хақында қысқаша. ТНВ грантын ұтқам журналистика юғары мәктәбінде түләусіз оқа. Телевизия сөйлемін эталон деп санаймыз. Эталон дәрежесінде үздәштіріге түйеш. Болашақ татар телевизион журналистларын кім ұқыташақ? Айгіл Бәдірзинова репортажында. Тіліне ұтарда ерезіқлар. Бірінші тақпыр қорқыта еді. Юнус Ахмаджанов есеміндегі халықара конкурсте тамтымдарыны Нияз Рахман тотып қойды. Бүгін космонавтика күні 57 ел әлік Юрий Гагарин жер орбитасын 108 минутта еленіп шыға. Тонтаналы күн оңайынан Қозанның ирек майданынан да космик корабль үшірділары шынды видеороликны Рустам Миннаханов өз инстаграмына орнаштыра. Хәм тотарастанларыны құтлы яңа башқалар да қошыла. Чехияда да космонавтика күнін белгілеп өтәләр. Бүгін Татарстанның дәулет кеңесшісі Минтимер Шаймиев онда Юрий Гагарин хайкеліне шешеклер салды. Космонавт ғаламға ұшыш ясағаш та Чехословакияға кете оланың бірінші тапқыр шетелге шығуы бола. Космонавтика күніне тура кетіріп, оборона министрлігі Юрий Гагарин білен бәйлі хәм әміңарші сір етіп соқланған уникаль архив документларын жемағатшілікке ашты. Советлар Союзы космонавтының дүниеде бірінші болып, ғаламге шығуына 57 ел өтті. Ұшышларының уақыты ұзайтылды, кеңірек масштаблы фәнни тексерулер алып барыла, космик техника камилләшті. Жемағатшілік космонавт Гагарин Гречка хәм Терешкова есімдерін ұнытмай, әміне бүгінгілерін біләләр мекен соң. Автобусқа отырып кеткенде Гагарин ұзатып қала. Космонавтика күніне Қозанның рәссам графистлары Гагарин һәм Королев урамнары кеселішіндегі тұқталышыны безелер. Екі шады шул рәсім білен біздің Қазан кішілеріні бәйрәм білен күтілілар. Шолыдан Асия Ғымарова Гагаринны іштіп кіне білмей көбәді яқысты бейлар білен де сыйлаған. 60-шы иларда шол күбіда ешегенде олар көрші болған. Тонылған кіші болса да ғади болуын оралашырға яратуын іске ала. Ася, у тебя что-то, по-моему, вкусно пахнет. Я говорю, да, заходи. Сіз тәмлі бір пішіргенсіз оқыры есі келеді бәйтейді. Мен шай ішерге шоқырайдым. Оралашушан, яғымлы, дисциплинылы болған үлкен лейтенант Гагаринның шақси характеристикасы білен оборона министрлігінің сайтында да танышы бұла. Бірінші космонавтқа қолышлы уникаль архив документларын жемағатшілікке тәғдім еттілер. Қозанда Гагарин құрметіне аталған уран бар, илді ракета түзіліші хам космонавтикаға негіз салушы Сергей Королевта 3 ел Қозанда яшаген, оның құрметіне Алядов урамында мемориал тоқта қойылған. 57 ел әлік космонавтика ошыш бола, қазір ғадәди көрінішке айланды. Шуңа мүкөпшілік бүгінгі космонавтларының есімлерін білмей, біріншілерін
генә атый. Гагарин, Терешкова, хәзергеләрен белмим. Юрий Гагарин инде балачактан кирип калган хәтергә. Шуңа күрә ул онытылмый инде, хәзергеләр белән бик кызыксынмыйбыз бит инде. Гагаринны беләм, Леоновны беләм. Кубиндала хәзер онытылып та бит кенәдер инде. Михаил Корниенко. Он тоже провел в космосе целый год и недавно вернулся домой. Но почему-то никаких новостей о нем мы не слышали. Проблеманы Алабуғаның 8-ші мәктәбі оқушылары интернетта көтеріп шыққан еді. Космонавтика көніне бағышлап түгіл, қазіргі космонавтлар есімләрі көлегеде қолуын аптырап, өз фикірлерін білдірділер. С орбиты вернулось два космонавта. Один американский, другой. Жемагачылықның битарафлығы жәліп итті. Америка хам Россия космонавтлары космостан қойтқаш, олар икісі де орбитада бірге болса да, Скотт Келли өз елінде геройға әйленді. А Михаил Корниенко көлегеде қолды. Хәзер Россия космик отряды составында 26 кеше, алар арасында бөгілмеде туған Сергей Рыжиков та бар. Ол узған ел халықара космик станцияда болды. Яңа космик кораблер сынала, ұшышлар тоқталмай, демек ұшышлар да алда әлі. Гүлнәс Сәйфетдинова, Данил Филатов, Илшат Аюпов, Альбер Шафиғуллин, Яңа ғасыр каналы. Дәүләт Думасына милли телләрне укытуны ихтияри итеп калдыру турындагы закон проекты кертелгән. Анда республикаларның дәүләт телләре укучылар һәм ата-аналар теләге белән генә өйрәтелергә тиеш диелә. Белгечләр фикеренчә, бу тәкъдим низак китереп чыгарга да мөмкин. Бу хакта бүген Казан Кремленең рәсми вәкиле җиткерде. Лилия Галимова сүзләренә караганда, тәкъдимнең мәктәптә туган телне өйрәнү хукукын чикләве ихтимал. ТНВ-дан грант от КФУ-ның журналистика һәм медиа коммуникацияләр мәктәбендә түләүсез уқы яңа ғасыр телерадио компаниясы милли кадрлар әзерлеу мақсатыннан башлап жіберген яңа проектның бірінші этабы инде старт алды. Анда қатнашу үшін біздің канал почтасына «Менің достым» темасына эссе язып жіберге керек. Есіңізге түсіребіз, грант отқан үш шығарылыш сыныф оқушысын ТНВ каналы университетта өз хисабына оқытачақ. Болашақ журналистларына анда нендей мұғалімдер күте, журналистика жоғары мектебі кухнясы һәм анда эшләүче легендар шәхестер хақында Айгүл Бәдірдинова. Максим Шевченко, Тина Кандилаки, Сергей Брилев, кемнәрдене кунак булмый журналистика югары мәктәбендә. Төрле телевизион программаларга, ток-шоуларга танылган сәясәтчеләрне, журналистларны чакыралар. ТНВ грантын отучылар да аларны күрү мөмкинлегенә ия булачак. Телевизион журналистларны әзерләүгә биредә аерым игътибар, чөнки Универ ТВ дигән үзләренең телевизион каналы бар. Хәзер без аның директоры белән аралашабыз. Кадр өчен стоит быть. Ну, скорее всего, свитер будем брать. Илдар Азатулы Кәримов, медиа үзәк директоры Универ ТВ студенттар каналын җитәкли. Без аны телевидение телендә әйтмешле летучка вакытында тоттык. Ул канал редакторларына бурычлар куя. ТНВ грантын отучы булачак студентларны кабул итәргә әзер. Төрле программада катнашалы. Безнең Виталий Таун шоурум дигән зур студия, ток-шоу ясаган вакытта ул тамашача булып катнашала. Ләкин үзе дә ведущий булып. Үзе сынап барыла. Студент попадает сюда, обучаясь. Он как бы сталкивается вот со всем этим и живет во всем этом. Сез Универ ТВ-данмы? Сюда, но мы торопимся на съемку. Нәрсә төшерәсез? Дин космонавтики в Казанском федеральном университете. Кызык. Баш редакторыгыз кайда? Новостной отдел вон там. Рәхмәт. Үш қойны студентлар тик утырмай, күргенегіше олар съемкаларға да шығалар, біздің кебек ок интервьюлар да олалар. Хазір біз телевизион журналистларыны әзірләуші түп кіші білен оралаша шапыз, редакцияға кіреміз. Исәнмісіз? Әйе, әлі күндер, исәнмісіз. Захидуллин Радик Фәйіз улы тіп режиссер да, мұхарир да, студентларыны ол вақиғалар өзегінде қойнап, файдалы мәғлүмәтіні телевизор экраны раша дұрыс жеткіруге үйрете. Үш олымнары ТНВ-ның қына ұқшаш. Шулып сенежді әшілейбіз, шулып бір платформада, шулып камералар, микрофонлар. Білмейм, біздің андай нық ойырмайу, бұлай қорасан шулық канал, шулық кішілер, екі көзді, екі қолдайын, сөйлесе алсалар, ола бар енді. ТНВ каналында ішлеу үшін әлі микрофоны дұрыс тұтуғына жетмей. Татар тілін қамин білерге өз фикіріңі дұрыс жеткіріге керек. Маңа ізе журналистика юғары мәктәбінде ТНВ грантын ұтушыларына журналистика тормағында 50 еллап стажылары болған білгішілер ұқташақ, шымды легендар шақысларының бірсі Василий Загитович Гарифуллин. Ол әлі мені де ұқытқан еді. Журналист барыбер дә тирән белемнәргә ия булырга тиеш. Фәлсәфә фәнендә, социаль-сияси белемнәрне, политологияны да өйрәнәләр. Социология нигезләрендә журналист эшчәнлегенең методологиясе, инструментария, техника һәм технологиясе. Безнең әле үзебезнең генә профилебез бар. Бу инде татар журналистлары, милли журналистлар әзерләү профиле, телевидение сөйләмен эталон дип саныйбыз. Эталон дәрәҗәсендә үзләштергә тиеш. Булачак белгечтә. Шуңа күрә менә шу тел предметларына аеруча әһәмият бирәбез.
Исегізге шырабыз ТНВ грантыны ту үшін үші таптан тұрған конкурста қотнашырға керек. Бірінші берем 19 апрельге қадар «Яқын достым» темысына СС біздің каналға юларға. Ижады ішіне экранларда көрген электрон адресқа жіберу мүхим. Айгел Бәдірдинова, Марат Сайдгараев, Яңа ғасыр каналы. Тағын бір қуат ескертебіз, журналистлыққа оқу үшін ТНВ грантын оларға тілеуші 11-ші сыйдың оқушылары 19 апрельге қадар конкурсқа язылырға тиіш, оның тәртибі турында ТНВ сайтынан білірге мүмкін. Баш битке кірерге де, біраз осқа түшіп, оң яқта конкурсының баннерын ашарға керек. Грант ұту тәртибі шында язылғаны, 1-ші ижады үш ісіні prtnv.mail.ru адресі бойынша жібересі. Біз күтіп қолабыз. Татарашларын бүтін дүнияға танытқан Юныс Ахмаджанов әдавамшылары бүгін өзібізді де өсе, олар ұсталықларын легендар кулинар істелігіне бағышланған қолығыра бәйгеде көрсеті ола. Бүгін ол қозан ерменкелер майданында старт алды, нешік ұста етіп тұқмаш кесерге, қыш тілі пішірге, бауырсақ ясарға конкурстағы тәмілі ризықларына Нияз Рахман ауыздып қойтты. Полиция Сабирова уқлау білен ұтуінеті әқәр тотар қызы қомыр баса білерге тейіште бүгін сәуді иқтисад техникумында үшінші курста оқи. Юныс Ахмаджанов есіміндегі конкурста екінші тапқыр қатнашуы пішікші болу менің балаша қиялым дей. Қорап тұра дұрым, әне пішікенде. Қолғыра дәрежедегі конкурста 30 қатнашушы бұйыл қатта Қазақстаннан келушілер бар. Бір сағат ішінде ұста айтып тұқмаш кесерге, құш тілі пішірерге, бауырса көбік ризықлар әзірлерге керек. Береді егіт қам қызлар тонылған пішекші Юныс Ахмаджанов көбік милли ашту ұсталықлары білен шоққа тұрырға тиеш. Әзірләуін қарай бұсынды. Дұрыс пішірелер ме, дұрыс ясылар ме, тұқмаш дұрыс кесерлер ме, біздің әбі әнелер нешек кескенер шулай кесерлер ме, бәлкі де енді бүгін күш тілі ясылар, аның дүрісін ясыларым, қамырын әйбәт бастыларымы деп. Дүріс етіп кесерге, құштып қаларының тәлеплерінің дүріс етіп өтерге. Ешлер үйрен атырған арада профессионал пішікшілер ұсыстолықларын көрсетті. Корош Стефан Румыниядан келген, өзі милеті бойынша венгір. Татарашларын пішірі, олар дүния көлі майданға шығардайды. Татарашларының өз өзіншәліклері бар, венгір кухнесі шулай өқтірлі. Сізнің қомыр ризықлары тәм-тымнар шоқ қатырлық, оларыны бүтін дүния ауыз етерге тиеш. Әлігі майданда шулай өқ мақсус көргізмәді әшілі шуынсында әтерге керек, мұнда профессионал пішікшілерді өзілерінің ұсталықларын көрсеті, мәселен, қазіргі үстелі мұна толқыш қалауын әзірілер, мұна неше кетіріп қомырды тортаулар көргенің іші, бек қоты үстелерінің қатты мұнда бірінші әкші тұтып тұрырға мәжбүр. Көп күштірімі мұна бұ үш. Бірінші тапқыр қорқыта енді, көп іш кішсірі, аннар енді, как обычно. Тартасыз енді? Тартам. Рахатландырып тартам. Береді шулай ұқ, башқа милет ашылары да тәғдім етілі, ризықлардың енді егіне ұқ, башына лендіра тұрған. Әйінде түрді Юныс Ахмаджанов ератқан өзі біздің татар сыйы, қатта өләлі шәйді өзі біздіңке. Нияз Рахман, Рәмзел Гарипов, Яңаға сыр каналы. Шығарылшы біздің ғадеттегі шайын қызықлы спорта яңалықтары білен Илдар Софилин дауымында. Илдар, қайырлы кеш, рахмет сөзіңіз. Қайырлы кеш, фәнес, сәмін сіз қымайлы тамашылар біздің футболшылар да, хоккейшылар да алдағы ойындарға зірләні. Қазанда волейбол бойынша май айында чемпионлар лигасының дүртілік финал өтешек. Спорттағы бұхам башқа яңалықлар турында қыстана рекламадан саң Яңа ғасыр каналындағына қалығыз. Татар әдәбиеті классигі Ғаяз Исхақиның мирасы яңадан сәхнеде. 13-14 һәм 24 апрельдә Ғалескар Камал театр язушының әсәрләре буенча қойылған «Тормыш» мобу спектакленең премьерасын тәкъдим итә. Семечки от Мартина. Мы помогаем сохранять традиции. Ты видела, какой Ленка фасад сделал? Не имеешь в виду. Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. Альтопрофиль. Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Прочность и долговечность. Коронка из металлокерамики в городской стоматологии. Весь апрель 4500 рублей. 555-44-44. Только в апреле в аквапарке «Ривьера» сезон выгодных цен и сладких подарков. Ищешь автомобиль? Автоцентр «Марка» отдает японский «Датсун» за так. Узнай подробности по телефону 4-5-3-7. Отдохнуть и подлечиться. Конечно, санаторий «Крутушка» до 31 мая дарит скидку 35%. Санаторий «Крутушка» с заботой о вас. 202-30-33. Эффективная реклама в салонах автобусов. Только до конца апреля при заказе рекламы размещение на месяц в подарок СБК «Транзит». 245-0505.
Автомобиль «Лада» с выгодой до 203 390 рублей – это реально. Только в апреле КАН «Авто» на Мусина увеличил выгоды на автомобили «Лада». Действует государственная программа КАН «Авто» Мусина 37. Внимание! В аптеках «Фармленд» скидки 25% на популярные лекарства. Так, «Фармленд» Дюкцитрин 135 рублей, «Крион» 225 рублей, «Пенталгин» 131 рубль. Запомните, в аптеках «Фармленд» низкие цены. 16 марта. Открытие Казанского цирка с цирковой программой «Фиеста». Эка весна пришла. Не сиди в телефоне, лучше в парк приходи. Скорее на субботник, айда, выходи. Самое время сделать мир вокруг чище. Прими участие в природоохранных мероприятиях апрель-май 2018. Эка весна. Искать дальше? Себе дороже. Если Nissan, то в марке. В апреле 2 ТО в подарок. Телефон в Казани 4-5-3-1. Санаторий УВА приглашает. Новая программа «Антистресс» за 5 дней. Всего 10 900 рублей. Подробная информация по телефону в Ижевске 780-571. Добро пожаловать в семью. Телекарта. Смотри, не переплачивай. Қозанда зур волейбол бәйрәм болашақ. Ирегетлер командалар арасында чемпионлар дегісінің дүртілік финалы ұза. Зенит Қозан командасы ярыш хужасы боларақ плей-оффның 2 раундында қатнашмады. Владимир Алекна ойыншыларының ярым финалдағы күндәші Италияның Перуджи командасы болашақ. Мұнан тыш дүртілік финалында Италияның Чеветанова һәм Польшаның Закс командаларда жеңуші есімінен дәғу ақыларға жиыны. Чемпионлар лигасындағы хәлеткіш ойыннар 12-13 май күндерінде Қозан баскетболында ұзашақ. Татарстан студентлары чесболда усталыкларын көрсәтте. Турнир сәләмәтлек кенәрі қысаларында ұйыштырылған. Дисциплинарлық команда жеңуші есіміне дәғу ақылы. Чесбол ойынында нәқ мінәк командаға зор иқтибар беріле. Мұнда бір-біріңді тұйып, оңылап үш итерге керек. Бір дүріс олым, яки кемдіңдір елғышуы барысында хал итерге мүмкін. Мы готовились около двух недель. Біз екі атнаға яқын әзірлендік. Тәжірибе туплау үшін жиыннар ұйыштырылды. Хәм команды тупланды. Студентлар білен бірге турнирда IT-лицей оқушылар да шығыш ясай. Олар ешірек болса да, юғары оқу йортындағы студентлар командасына жидди күндәшілік тудыра. Данный турнир у нас в наших стенах проводится впервые. Мондай турнир бізе бірінші мәртебе өте. Мондай біріншіден шахматшыларға яңа қағидаларға ерешерге керек. Екінші яқтан ярышының бүтін қызығы да шында. Студенттар арасындағы чемпионатта қатнашушылар орта бара әлігі түр жеңушілеріні ашықлау, фикірлеу сөйлетін үстіруден тыш ешілеріне тату бір команда боларақ та бірлештіре. Россияның ең күшті спорт гимнастикасы ұсталары бұл күндерде Қозанға жиыла. Башқалабызда мауықтырғыш түрлерінің бірісі бойынша Россия чемпионаты ұзашақ. Түрлі түбәкілерден, езілден артық спортшының келуі кетілі. Олар орасында 2 тапқыр Олимпия ойынлары чемпионы милеттәшебіз Алия Мұстафина, Олимпия ойынлары призерлары Денис Аблязин, Виктория Комва, Давид Белярский һәм башқа дәрежелі спортшылар шығыш асырға жиыны. Россия чемпионаты Қозанның гимнастик үзәгінде ұзашақ. Ошылыш тантанасы 18 апрель күнінде кешкі 5-те башлана. Ярышлар 22 апрельге қадар дәвам итә. Әлегә менә шундый яңалықлар иде. Спорт белән шөгыльләнегез һәм сау-сәләмәт булыгыз. Исәнімсіз құрметлі телевизор қараушылар, эфир өзішін хава тұрышы білен дәуам еді. Республикамызда хава шартларында өзгерішілер бар, толыра қысқағынан әвіліметтен соң. Хава тұрышы шығарылышының ғанешесі жиылмалы жиход жасаушы Данил Мастер. Сіздің өлшемдер бойынша юасалған орзан бәйегі сифатлы ош бөлмәсі тілейсіз мен. Данил Мастер сіздің тілекләрігізіне шын хава шарыр, бары тек апрель ойында 20% ташлама білен. Данил Мастер Қозан шәрі бастайын ұрама, 23-ші үйірт, телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы бойынша күніге күн шығышта алмашынушан бұлытлы хава, яғын түшім ықтималы оз. Жұма күні циклон тәсірінде республикамызда бұлытлы болашақ, орыны білен қор яуы күтілі. Түнгі сағаттарда температура минус сақлана, күндіз есе температура плюс қамыны, дүния күн шығышта да плюс 4 градус. Татарстанның дүнияғы әгірже Менделеевскеде бұлытлы хава күтілі, 5 градусқа қадар жылы.
Шимбе, якшембе, йолкен, эрндан, циклон, тессиринде, булотлы, хам, йолн, шумерсис, булашак. Эжиму, атын, якын, ватыш, оршак, укмара, болташта, йолн, шумер, йок, дейрлик, жилкен, ватыштан, урташа, тезлик, дейсе. Кын, якын, ватыш, булгар, бойши, прельде, хава, шартлары, бразы, узгере, кын, сурен, хам, солкан, булашак. Татарстан узек районнары чистай, нурлы, Аксубайда булотлы хава торышы көтелә. Температура 4 градуска кадәр. Кояш бик зур, ләкин аны капларга бер кичкенә болыт та җитә ди халык әйтемнәре. Шушы болытлар бары тик табигатьтә генә очрасын иде. Башкалабыз Казанда болытлы һава торышы көтелә. Яңгыр ихтималы аз. Температура плюс 5 градус. Көнбатыштан талгын җил. Атмосфера басымы тиркемеш баганасының 758 миллиметрын тәшкил итә. Һаваның шавыштырмач дымлылыгы 68%. Көндезге сәгатьләрдә бераз магнит дауылы көтелә. Сәламәтлегезне саклагыз. Бүгенге һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Дәйсән Шәрифуллин идем. Исәнмен булыгыз.